Сенікі ма, менікі ма деген әңгіме болып жатыр ғой жақта, иә? Дұрыс, таппадың. Кетті, келесі. Алло. Ух! Тәте, жүрегі шайқапты ғой, иә? Бірден қарады ғой. Келесі келіншек. Да. Алло. Алло. Қойшы. Е, мына қойшыбай десе де қарамай жатыр ғой мынау. Сіз ғой, тәте, сіз ғой. Ә, келіншегіңіз сөйлесе, бұрылсаңызшы былай қарай, иә? А? Өзіңіздің келіншегіңіздің дауысы шықса, бұрыласыз дейді. Ойын шарты солай. Немеренің дауысына ұқсап кетті дейді. Қайтамыз ғой деймін, ша, өлтірген не болып кетті ғой. Кеттік, келесі. Алло. Что-то танымай жатыр, иә? Алло. Марат. О, бәсе, Марат дегеннен кейін барып қарады ғой, ей, шайда. Теріс қараймыз. Алло. Алло. Үйде әңгімелесесіздер ма негізі? Еркектерге қошемет жасап қойыңыздар, әйтеуір былай былай. Еркектер, бері қараймыз. Келесі еркек. Ей. Ух! Бірден қарады ғой. Баяғы тиген ударлар еске түсті ау деймін, иә? Кетті, келесі. Ей. О! Теріс қараймыз. Ей. Ух! Теріс қараймыз. Кеттік. Келесі еркек. Ей. Ей. Айқайлама біреудің қатынына. Ей. Ух! Ей. Тамаша. Жаңа қойшы. Конечно, өйтіп айтса қарайды ол. Үйде сондай ғой. Үйде сондай ма? В общем, күнде төбелес десеңші, ше? Маңдайынан шертпедім. Тамаша, құрмет жасап қойыңыздар қыздарға. Құрметті еркектер, сіздерге үлкен рахмет.